Баршаңызға сәлем. Бүгін мен үй жағдайында осындай роллы жасап көрейін дедім. Ол үшін бізге күрішімізді пісіріп алатын боламыз. Және де мен арасына наггетсті қуырып алдым. Және де осылай тұқымнан омлет жасадым. Жарты кесе суға 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қант және де кішкене жарты шай қасықтан да аз уксус құйып араластырып, осылай күрішімізге араластырып аламыз. Сөйтіп осындай лист нориімізді алып, менде ол қияр және де жаңағы жұмыртқа, сосын наггетси арасына мен сырный соус қостым. Жалпы негізі творожный сыр қосқан дұрыс. Бұлай, бірақ сырный соуспен де әдемі болды. Өте дәмді болып шықты, тез дайындалады екен. Главный жинауды білсеңіздер болды. Кескен кезде кішкене дымқылдау болды, но бірақ нормально, бірінші жасағанға өзіме ұнады. Соевый соуспен жегеннен кейін өте дәмді болып шықты. Осы рецепті өздеріңізге сақтап алыңыздар, өте оңай екен, жасалу жолы баршаңызға ас болсын.